Қазақ хандығының 550 жылдық тойын атап өтуге дайындық басталды. Айтулы күнге орай мәдениет және спорт министрлігі арнайы тұжырымдама әзірледі. Үш бөлімнен тұратын құжатты бүгін үкімет мүшелері талқылады. Нәтижесінде көп сериалды фильм түсірілетін болды. Сондай-ақ келесі жылдың басынан ғылыми жобалар мен ауқымды экспедициялар да ұйымдастырылмақ. Негізгі шара 42 айына белгіленген. Шу мен Талас өзендерінің бойында ауқымды театрландырылған қойылым ұйымдастырылады. Өйткені тарихи деректер бойынша Керей Жәнібек хандар Қазақтың туын алғаш рет осы жерде көкке көтерген. Негізгі шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев және өзге де беделді қонақтар қатысады деп күтілуде. Ал тарихшылардың осы күнге орай айтып жүрген пікірлері орынды, дейді мәдениет және спорт министрі. Әрине, 550 жылдық дегенде көп деген деректер бар. Неге 2015 жылы 550 жылдық келді, біреулер 5 жыл арты, кез жылы. Енді әр тарихшының өз көзқарасы бар. Біз әрине, біздің ғалымдармен мұқият бұл сұрақты өте терең зерттеп, Мұхаммед Хайдар Дулатидің Тарихи Рашиди деген үлкен еңбегін білесіздер, соған сүйене отырып бүкіл ғалымдар бір тұжырымдамаға келді. Ол әрине 1465 жылы Қазақ хандығының бірінші құрылған кезі.